18 ғасырдағы есепші мамандығы. Assalamualaikum ağa. Aleykümselam. Buğay bana. Kubaydullah'a ağa. Kubayke sen be. Ya özümüz o. Ne жүрсіз? Ne жүріс болғанда жаңағы атты байлап, малды өрістен кіргізіп, жаңа айлық беріп жатыр дейді, соны алып кетейін деп келген. Малдай болса, малдай ақша. Тыңда, саған осы жолы 365 сомың шығып тұр. Үстінде тиыны бар. Кішкене қоссақ. Жоқ, бары осы. Келі көбетте келіп отқа сол ғой бала. Құбайдылар мына жерге қолың шек. Қол шек. Мен саған біраз есептеп берейін қазір. 300 дедім. Мінеге я. Мына жерге берейін ма аға? Қой бер. Осында. Біле. 365 сомың сарап тұр балам. Сенем ғой аға сізге. Қиыны бар. Енді қазір құта тұрған сағат бұдай жерге жазып жіберейін. 365 сомың 58 тиын. Бұны жат аға? Бұл азықта бас. Сұрайды еді. Жақсы аға, рахмет. Жүрейін мен. Жақсы. 20 ғасырдағы есепші мамандығы. 22 күндік жалақыны шығып жақсы. Жастар, 22 күндік жалақың сенің? 22 күндік жалақың 74 теңгеден болды. 15.500 міне тұп-тура 15.500. Ол қалай 15.500? Енді 22 күндік жалақы 30 күндігі жоқ. Қалды ма ол? Қалды ғой. Ақша санап ол қазір. Мен саған жазып берейін. Кете берейін аға, өзі қой жерсен қалай болады? Жоқ, тексереді біз. Қазіргі таңдағы есепші мамандығы. Не болып болсын, айлық түсті ма? Түспей қапты. Бір миллион алатын адам сияқты келдің ба? Айлық түскен қайдан білейін? Қазір жұмыс тастап сұрақ көрейін. Айлық түскен қайдан білейін?